Шымкентте қала көшелерін жарықтандыруға бөлінген 6 миллиардтан астам қаражат тиімсіз жұмсалғаны анықталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік өкілдерінің талдау қорытындысына сәйкес, мемлекеттік сатып алу конкурстарында бәсекелестік заңнаманы өрескел бұзылып, тауар бағасы бірнеше есе қымбаттатылған. Ол үшін тапсырыс берушілер тарапынан конкурстық рәсімге негізсіз шарттар енгізілген. Яғни бағаналар мен жарық шамдары шамдарда жеткізуші мекемелерден өндірістік базаның болуы талап етіліп, кіші кәсіпкерлік субъектілерінің тендерге қатысу құқығы шектелген. Сәйкесінше кейбір кәсіпкерлер нарықта үстемдік құрғаны белгілі болды. Осыған байланысты 5 ауданның әкімдігіне мемлекеттік сатып алу шарттарының күшін жоюға нұсқау беріліп, бюджетке 2,5 миллиард теңге кері қайтарылды. Это же конкурсная процедура. Бұл конкурсқа ондаған компания қатысады. Сәйкесінше бәсекелестік алаң қалыптасып, баға төмендеу керек. Бірақ осындай шектеулер кейбір кәсіпкерлерге кедергісін келтіріп, конкурсқа қатысудан шеттетіліп қалады. Сондықтан нарықта бір-екі компания ғана үстемдік құрған.